Мен елімнің патриотымын. Дәл осындай атаумен студенттер арасында Brain Ring зияткерлік ойын өтті. Байкен Әшімов атындағы Петропавл машина жасау және көлік колледжі ұйытқы болған жарыс республика күніне орай ұйымдастырылды. Ондағы мақсат студенттерді ұлтжандылыққа тәрбиелеу және өз отанының тарихына деген танымдық қызығушылығын арттыру. Аталған ойынға техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі білім беру ұйымдарының бірінші курс студенттері қатысып, 6 тур бойынша өз білімдерін сынады. Оларға қойылған сұрақтардың дені ұлттық салт-дәстүріміз бен ойындарымыз, ұлы тұлғаларымыз, еліміздің қалалары мен өзендері жайлы болды. Сайысқа бір апта бойы дайындалған студенттер ойының ұшқырлығы мен тапқырлығын көрсетіп бақты. Наша задача. Біздің міндетіміз еңбекқор және еліне зор сүйіспеншілігі бар азаматтарды тәрбиелеу, олардың патриоттық сезімін ояту. Сондықтан біз бүгін өңірдегі колледждердің студенттерін шақырып зияткерлік ойын ұйымдастырдық. Ал осындай зияткерлік әрі танымдық ойындарда барлық қатысушылар өздерінің талантын әр қырынан ашып, бар білімін көрсетеді деп ойлаймын. Танымдық жарысқа 6 қатысушыдан құралған барлығы 3 команда қатысып, өзара бәсекеге түсті. Ереже бойынша қатысушыларға әр тур бойынша бірнеше сұрақ қойылып, оған әр команда мүшелері 1 минут ішінде жауап беруі тиіс. Аталған сайыста Байкен Әшімов атындағы Петропавл машина жасау және көлік колледжінің студенттері де барын салып, жеңісті қолдан бермеуге тырысып бақты. Мен тәуелсіз елдің азаматымын. Достығы мен татулығы жарасқан елдің азаматы болғанымды мақтан тұтамын. Менің жүрегім қазақ елі деп сағады. Елімнің мүддесін ойлайтын, еліме қызмет ететін азаматпын. Ойын соңында жеңіске жеткен командаларға грамоталар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Толғанай Бейсенбаева, Султан Нүкен, жаңалықтар қызметі.